Ұлттық банк ақша айырбастау орындарына демалыс пен мереке күндері үзіліссіз қызмет көрсетуге рұқсат берді. Яғни айырбастау пункттері валюта нарығындағы өзгерістерге сай айырбастау бағамын өздіктерінен өзгерту мүмкіндігін алды. Бұл қаулы сенбі жексенбі күндері ақша айырбастау орындарының жұмысында туындайтын іркілістерді жоюға бағытталған. Сондай-ақ ақша айырбастау орындарының қаражат жоқтығын алға тартып, тұтынушыға қызмет көрсетпей қоюына қатаң тыйым салынған. Айырбастау пункттері валютасы таусылып қалған жағдайда өздері алдын ала келісімге отырған банктерден қажетті мөлшерде кассаларын толықтырып ала алады. Соған қарамастан, ақша айырбастау орны айырбастау операциясын жүргізуден бас тартса, онда тұтынушы кассирден валютаның түрі мен сомасы, күні мен уақыты белгіленген анықтама талап етуге құқылы. Клиент бұл анықтаманы негізінде ұлттық банкке шағым түсіре алады. Айырбастау пунктінің қаражаты бола тұрып, алайда ол қызмет көрсетуден бас тартса, оған 500 000 теңгеге дейін айыппұл салынады. Бұдан бөлек жеке тұлғаға айырбастау пункт арқылы 1 000 000 теңгеден астам сомаға айырбастау операциясын жүргізу үшін жеке басын куәландыратын құжат көрсету қажет. Бұрын мұндай тәртіп тек 2 000 000 теңгеден жоғары сомаға ғана таралатын.